Мен сізден қамшының өттім негізі мен келгенде бірінші түс айттым сізге Қамшының өтпей тұрғанда қазақ ұлтына байланысты бір түс көргенмін соны айта шығайын иә түсімде деген жаңағы бір дауыс төбеден сөйлеп тұр Кен дала қазақтың ылғи қазақтар мхм төбедегі дауыс жошының халқы дейді сіздерге не болған дейді сіздер деген ата бабаңыз сізге мынандай жерді ұстап кетті соны меңгере алмай жатсыңдар сіздер деген жүректеріңіз қараланған дейді мхм сол қараланғаннан кейін қорқыныш кірген дейді қорқыныш кіргеннен кейін сіздер деген осындай деңгейге түсіп кеттіңдер жүректерің қараланған соң осындай деңгейге түсіп кетіп сіздер жаңағы ата баба қалдырған мұраны меңгере алмай жатсыңдар деген сияқты келтірді сосын қарасам киіз үйлер тұр далада киіз үйдің үстінен ы күннің сәулесі түсіп тұр сол киіз үйлерге жаңағы ылғи қазақтар бірінен соң біреу кіріп киіз үйден шығыпватыр шыққанда деген жүздері нұрланып демі болып мәз болып шығыпватыр да соған енді ол ә, енді ұл ұлт деңгейдегі түс да иә yeah, ұлттық деңгей бұл енді ә, жошының халқы деп айтатын себебі біздің қазақ халқының бір керекі бір ділдік тұрғыда мына діндік тұрғыда әлемген жалғанудың әлемге шектеліп қалған едік қой біз енді құмның арасында жүрдік ешкіммен басқа көршілердің өзімен немен қатыспайды енді әйтеуір керуен арқылы ғана бұрын жібек жолы неылды сөйтіп сөйтіп да бірақ жалпы тұрғанда қан араласпады да мына төртінші қазақта төртінші нәсілдік қуат болмаған төртінші қан тобы болмаған бол шыңғысхан бабамыздан кейін ғана басталған өйткені шыңғысхан бабамыздан кейін бүкіл біз мына орыстармен де славян бәрімен қан араласты сосын ол өз жерде қаншама жерленді мына өліктер аақалы біз әруақ арқылы араластық та да? қалды қаншама соғысты шашылып қалды ғой оның бәрі енді тек қана жаулар ғана өлді дейсің ба біз соның бәрін арқалап қаза қазақ жеріне жерлемеген барлығы сонда қалды ғой біз мына әлеммен сондай қан алмастық рухани тұрғыдан енді содан кейін енді сөйтіп содан пайда болған текті ұрпақ жошы шыңғысхан бабаның сондықтан ына жошының халқы өзі осы ұғымда тұр яғни біздің бәрінде жошылық тек бар деген сөз да енді сол ана киіз үйді осында ескерін киіз үйді қойған ол жанның үйі біздің киіз үйіміздің өзі қарасаң жанның үйі ана төбе шаңырағы болады жан үй сондай болады жәннат сарайыы еп сарайы деген сол ғой ұлттық код ұлттық кодымыз сол ғой соған кіріп халық тазарып жатыр дегенде енді сондай біздің сол жан үйлеріміз бар соған біз кіреміз Қалайын, жанымыз орда бар. Я, ор, сол н мына орданың өзі сондай міне ана орданың өзі біз сондай орда тігіп оның бәрін жойып жіберді ғой қазір енді қайтадан бұл енді тазару бұл қазір бұл этап бұл, бұл кезеңнен біз өттік бұдан ә, қателіміз бар неміз бар бұл енді орындалды орындалды үкімі түсті көрсетті алла тағала хикметімен бізге бұл түсіңнің қазір сол болып жатыр иә қазір сол жүріп жатыр енді аға сіздің қамшын алар басталғанда бірінші yeah. несін жаңағы деңгейін түс көрдім жаңағы дене мүшелерін дене мүшелері шашылып кеткен екен шашылып mm -hmm. кетіп бір ақ жан біртіндеп біртіндеп жаңағы жинап жатыр өзіне сол енді қазір әлі күнге шейін жинап жатыр ғой деймін жаңағы қамшыдан өткен сайын ә, дене менің жанданып ватыр ма деп енді жаңа айтқан ғой мына адамның көлеңке бөлінеді иә көлеңкен соны құранда айтқан көлеңкенің ұзын жағын өзімізге алып отырамыз деген өз жағымызға сенің мысалы көлеңкең өзіңмен бірдей болған кезде өзіңнен де ана өсе өзі бастайды ғой көлеңкең сенін асып кетпеу керек сол кезде алла тағала соны бөліп алады бөліп алған кезде сен не істедің мысалы сенің мынау барлық дене мүшелеріңде тұрған күнәнің орындары бар ғой ғым. сен қолыңменен бір біреуді ұрып біреуді неғылатын болсаң Бол, күнә болды иә болды ғой қолында күнә қаралық қылды сен ана бөлінген көлеңкең қолға айналады сол сияқты сен аяқпенен жаман жерді бассаң ана бөлінген көлеңкең сен аяққа айналады несе басыңменен бір нені жассаң сондай сондай болады да сенің дене мүшелеріңнің сипатыменен ана күнәмен бейнеленеді көлеңке деген көлеңке деген сенің күнәңмен бейнеленеді да сондықтан сол кезде сенің анау ең әртүрлі мүше мүше болып кетеді да ол дозақ мысалы аяқтың өзі белгілі бір хайуандық сипаттары бар мысалы қатты жүгіретін нелердің бәрі осы аяқпен байланысты а, қолдың өзінің нес сипаттары бар мысалы, мысалы ар аң жануар құстың бәрі айналып жатқанда біздің адам денесімен мүшесімен байланысты көрдің ба сондай енді солар не істеп жатыр сол жанға өзіне ана көлеңкелері жинап жатыр сен қазір сол сол жағдайнан енді өтіп жатрсың міне қазір осы көлеңкелерің енді сен қазір әйеліңді оны айтпау керек бірақ әйелге ол айтсаң е мен саған көмектесіп жүр екенмін дейді да айналып келгенде сен әйелің арқылы ана көлеңкелер саған өзің қайтып келіп жатыр өзіңе тікелей кіре алмайды енді жалған алмайды әйелің арқылы кіледі әйелің сондай болып тұр ғой сондықтан әйелге де аяушылықпен қарау керек та а мынау менің күнәм еді осы арқылы өтіп жатыр ғой деп қалайды ана мейірім бұл жерде сүйіспеншілік жоғалмау керек та егер де сен анау болған мен әйелім осы арсыздық жасады мен керемет болдым деп оны ұрып соғып ашуланып неқылатын болсаң ол кезде сүйіспеншілік жоғалады да анекордың же үзіледі сен осыны міне көрдің ба жаратылыс тану біздің мазхабтардан әлдеқайда биік тұрғанымыз қандай жағдайда болсын сүйіспеншілік ж керек бір, бірақ ана жамандықпен келіспеу керек көрдің ба осыны ұстау керек оның жамандығын келіспеу керек қалай да соның ақылды айла тауып керек тамақты өзің істеп шық істеп керек кезінде мына әйелдің өзі сені қажет еткен кезде жоқ сен орамал тартпайсың болмайды деп ана тыйып қой төсектен соның бәрі бар ғой осындай осындай амалдарменен ана үнемі оның дұрыс емес екенін ескертіп отыру керек сені да сізді іздеп себебімді айтып кетейін іздеп келген себебіміз басында танысқан жаң інілерім қайтыс болды содан жаңағы оны іздеп ә, неге болай болып жатыр деп ә ә, молдаларға бардым мешітке мешіттегілер айттыенді құдайдың жазғаны дейді айналып келгенде қалай құдай жазады да ә, жаңа мен өртке қарсы қызметінде жасадым сонда кішкентай балдар отта жанып кетсе сонда құдайдың жазғаны дейді ә, ә, қалай жазады жүректе қарс қарсылық yeah. болады қалай құдай мейірімді құдай солай кішкентай бала отқа жанып кеткенін жазады құдайды ыыы ә, жаңағы қылмыскер қылып қояды да сөйтіп іздеп қарсылық болғасын сізді іздеп таптым мен сіз іздеп тапқанда сіз бірден айттыңыз жаңағы жеті атадан үзілген жөп тұқымда қарғы бар деп қамшыдан өттім қамшыдан өткеннен кейін қалай тоқтайды дегенде аямен көрсетеді дедіңіз иә көрсетіп құдайға шүкір тоқтады дедіңіз енді бүкіл қамшыдан өттім үш мәрте өттім соңғы рет үзбей өттім иә yeah. үзбей өткеннен кейін менде өзгерістер басқаша болды да қазір түсім басқаша болмады жатыр енді деген түске осылай көрдім деп кейбіреулер адамдар осылай болу керек деп ә, болжай береді ғой әрбір түстің өзінің бір ә, ақпараты бар деп иә yeah. бол түсімді айтып кетсенайтып кетсем сізге енді бұл түс деген жаңа ә, өзімнің тағдырыма байланысты емес ә, қазақ ұлтының тағдырына байланысты емес адамзаттың несіне деңгейінде бір түс көрдім соны айтып берейін <coughs> қасымда сіз ау анық көрмедім бір кісі бар өзім сенетін бір кісі қарасам жаңағы орысша айтқанда земной шар жер жерді су басып бара су басып бара жатыр біздер қазақ елінің жаңағы несінде аймағында тұрмыз яғни біздер жерге жатып алдық жерге жатып алдық қарасақ су деген айналып келе жатыр жаңағы басып келе жатыр да мен айтамын мына су келгенше біздер мына жерге қазық қағып өзіміз денемізді байлап тастайық осы жерге су деген біздің сүйегімізді алып кетпесін деп соны болжап берсеңіз негізі мен өзім де болжадым иә yeah. бірақ сіз сізді yeah. тыңда бұл енді ә, бұның қандай түс болсын не болсын құранмен болжану керек та құранмен болғанда енді құранның қарасаң аяттарында қарасаң сенің түсің туралы ештеңе жазылмаған бірақ әлемдегі бүкіл оқиғалар жазылған да қандай оқиға болады бірақ енді сол құранның аяттарын мен енді жеті сегіз сегіз жыл қатарынан оқыдым құранды енді қырыққа жуық оқыдым ғой оқығанда мен сол құранның әрбір несін аяттарын көріп отырдым жаңағы айтқанше айтқан осы сен жаңа аспанда бір жер бар екен сол жерге қаз осылардың бәрін көрдім осы енді айдан қарап тұрдың ба басадан қарап сондай бір болып тұр ғой енді сол адам денесі сонымен жалғанады ол міндетті түрде сонда сенде бір қуатпен жер мен көктің шегіне өтіңдер өте алмайсыңдар бірақ қуатпен өтсіңдер деген осы аяттың несін сен енді сол бір қуатқа айналды денең көрдің сөйтіп сен енді құрандағы айтқан осы оқиғаларды сендерді араларыңда жаңбырша айналдырамын деп біз қазір бір анау негір мемлекеті мынандай болып жатыр анау тұрған европалар өйтіп кетті біз қазақ, біз керемет, біз орыстар арзғандап кетті деуге болмайды өйткені сол оқиғалардың бәрі біз бізге қайтып айналып келеді да анау егер де біз қазір қытайды бір қосы олар деген осы ол аң жеп жатыр андай мысық нелерді жәндіктерді жейді десең ертең сенің балаң жейтін болады да ол сондықтан бұның бәрі айналады тек сақтансаң сақтаймын дейді да бұл оқиғалар кезінде нұқ пайғамбардың кезінде сөйтіп су басты бұл не болды ол оқиға болып қалды сол оқиға енді айналып келіп мына хижраға айналды хижарада тұр сол оқиға қайталанады бірақ ол анандай су баспайды су деген не не нәрсені де біз сумен тазартамыз сусыз тіршілік жоқ темірдің өзі суға салып қойсаң шіриді судың астында ең болмаса енді шірмейтін нәрселер бар ғой соны судың ішінде жатса ол зиянсыз болады да сондықтан қазір алла тағала осы судың өрісін әлемге жайып жатыр мінекей су өрісі ол судың өрісі жайылып адамдары осындай көбісі арпалыс бастала бастайды көбінде мына қиын қиналыс басталады көбінде жаңа жандар анадан ана өзінің күнәларның бәрі сол судың ішінде қалады да соның ішінде адам өрісі соның ішінде болды да ана күнәлар өзін көрсете алмайды адамдар дұрыс ойлана бастайды ана ж, а, неге келе бастайды жақсылыққа келе бастайды бұл үлкен жақсылық үлкен болса құдайдың енді беріп жатқан көмегі біздің қазіргі неміз оянады бірақ енді бұнда бір не бар бұнда бір не бар бұл жерде тағы енді іблістің ықпалын не неғылуға болмайды ол су басты ібліс тырп етпей қалады деген емес ол бұндай жағдайда біз ібілістің ұрпағы деген қазір өзіміз мынау біздің елбасымыздан бастап мына білімді қауым бәрі біздердің өзіміз кейде соларға қызмет еткеніз да ілістің ұрпағы яғни іблістің жобасын орындаушы барлығы теріс қазір рухани жаңғыруың да теріс сенің бүкіл неңде теріс қазіргі білімділерің айтып жатқандарың бәрі мына қазақ халқы өтті құрдық ана ішіп жедідеатқан не, не сонда бұның бәрі ар ұят деген ұждан деген ұмыттыру негативті көбейту халық қалайданың көңілі ниеті неге саған бақытсыздық келді ма онда ана ел биліктен көр оған кім кінәлі оған назарбаев кінәлі деген адамды пиғылды қалыптастыру керек та жоқ сен бақытсыздық айналайын өзіңде тұр бақытсыз сен мынау тұрған өзің тұрған ар ұятыңды неғылып тұр бақытсыз сенің мына жаның өспегенде тұр деп бізде айттыруға мүмкіндік бермейді енді ол біздің мазхабның өзі іблістің ұрпағы қарап отырсаң олар айтады енді сен қиындыққа түссең жаңағыдай бұл тағдырдың жазуы дейді сен оған үндеме дейді сен қар, қарсыласпа дейді оны сен дейді намаз оқысаң болды сен дейді сен жәннатқа барасың дейді сабыр сақтап сабыр сақтап дейді да сонда оны мәңгүтке айналдыру ол іс осы керек мінекей сосын бір күні сені ашуыңа түртеді да сен, сен бүйтіп жүргенше сен алла жолында соғыс қолыңа қару ал да ана барда нені жар дейді барды. ана үкімет көрдің ба я біреуді өлтір дейді анау кәпір дейді сен аяқ астынан сен террорист болып шығасың міне терроризм дегеннің өзі масхабтан басталады оленді ана масхабшылар ғой қазір қырылып жатқан елді құрып жатқан олар да масхаб өзінің белгілі өзінің масхаб төрт мазхабтың әлем ислам төрт мазхабсыз өмір сүре алмайды міне осындай осындай мына біз өзімізді өзіміз да, не енді бұнан қалай біз енді құ, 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 не шығамыз бірақ құдайдың міне рахымы қазір қанша дегенмен алла тағала осыған қарама қарсы өзінің жақсылығын көбейтіп жатыр енді қазір сен енді істіңнің бәрі жақсылыққа айналып жатыр өйткені ойың дұрыс не нәрседе болсын да ана бір жерге барып мен мынаны түсірейін соны аламын байып кетейін деп ойламайсың көрдің ба сен сенана жақсылығыменен қоса жүресің сен өзің мәдениетін көрсетіп жүресің басыңнан тақияңды тастамайсың көрдің ба осының бәрі амал ғой міне сен өзіңнің жақсы адам екенің тойды түсірсең де соған жұрттың қарап а мынау жақсы кісі екен деп тұрады да сонда осы мына ой дұрыс болса халық не дұрыс баса, яғни сенің енді сенен шығып жатқан көлеңкең де дұрыс алла тағала сол сенің шыққан көлеңкеңді көбейтеді енді оған нұр. Көйдетті сен сенң көлеңкеңде аппарып қиналып жүрген туған туысқаныңа осылай я өзіңе ұқсас нелерге беретті қалты халықты мысалы өзің олар көбеген сайын көбеген сайын біз біз халықты осылай тазартамыз оларға айтудың қажет жоқ біз өзің іс әрекетімізбен амалбен не болу керек біз осы намазымызбен мақтанбауымыз керек намаз оқып жатырмын мен өйтіп жатырмын деп біз мына осындай жасырынтүннің ішіндегі жасырын нәрсеменен өзімізге анау осы өз, халқымызға көмек сол дұрыс та үн түнсіз сенің кім екеніңді жұрт білмейді бірақ айналып келгенде сен елге нең тиіп жатыр ертең сонан сен жауабынды аласың сенің отбасың көркі өсіп өнеді ұрпақтарың тамыр тереңге тарайды мысалы маған айтты сен тоғыз адамға қуат қостың деді да тоғыз адам қуат мен қуанып кеттім ол кім ол мүмкін назарбаев шығар ылғи мүмкін ол путин шығар мүмкін бірақ соның өзі ол ана білім ғой менен шығып жатқын көлеңке бір күн болса бір күні оянады да анаған жалғанады ең болмағанда ол неге барған кезде ол септігі тиеді бәрі айналып келгенде мен жаңағы түсімді жорып жіберйін деім мен yeah. ойланып қалдым л не түсжаңа ұлттық деңгейде емес бұл адамзат деңгейде иә енді түстер кейбіреулер айтады түс деген жаңағы түлкінің боғы дейдіп ойланып қалдым мүмкін мен жай көйле салған шығармын деп бірақ деген жаңағы интернет ақтарып отырып оны ойлаған жоқпын түсін туралы интернет интернет порталдар жасағансын интернет қараймын ғой қарасам бүкіл халық бүкіл адамзат өзінің патшаларына риза емес қарасам деген жаңағы түрікменстанда болып жатқан жағдай өзінің жаңағы халқын сондай деңгейде ұстаған тәжікстанды қарасаң да риза емес біздікі қарасақ та риза емес орыстарды қарасақ та риза емес иә яғни қарасаң бүкіл да, жаңағы ә, адамзат риза емес риза емес жаңағы сол негатив бүкіл адамзатты жауып бара ма деп ойлап қалдым иә yeah, дұрыс осыдан енді не оны осыдан соғыс басталады да соғыс деген осы ашаршылық бәрі осындайдн туындайды себебі неге ол сол адамзаттардың бәрі қосындысы қазір соған біз мына білімді қауым партия біз қазақты соған дайындап жатырмыз мына көбі сен анау бұл өмірдегі мынау болыжатқан бақытсыздығың болып жатқан қиындығың сенің кедейлігің бәріне кім кінәлі бұған елбасы назарбаев кінәлі өйткені ол ананы істеген жоқ мынаны істеген жоқ бірақ айналып келгенде бұл жаңағы айтқандай сенің тағдырыңда тұрған нәрсе бұл мінекей біз осы тұрған қазақ осы бәрі қауым бір жіппен байланып тұрмыз да біз осындай қиындық көруіміз керек тағдырымызда тұр біз осындайға иә осыдан өтуіміз керек бірақ оны қалай өтуіміз керек бұны біз махаббатпен өтуіміз керек көрдіңіз ба біз өзімізді сен өз отбасыңды тазартып барып елге ақыл айт бірақ оны қазір қарап отырсаң өзің басына мысалы елбасымыздың өзі елді рухани жаңғыртамын дейді әуелі өзінің қауымын руханы жаңғыртан күйеу баласы анандай болды құдалар анаған кетті енді өзің қара өзінің қауым тұрса өзінің қауымында жоқ қой өзінің қауымында жоқ па онда рухани қазір қаншама өз ойлану керек та ондай мен осы халыққа мына қала салдым қалқ, қазақ халқын қанша дегенмен өркендетті ғой енді осының бәрі енді еңбегі ғой мынау астананың маңында орман өсіріп жатыр бұның бәрі ізгілік амал ғой сөйтіп отырып мен соны құранда айтқан ғой сендер елді ойлап өздеріңді ұмытасыңдар ма деп адам өзін ұмытып алмайды бұл жерде қазір білімді қауымдардың бәрі біліммен алды да өзін ұмытып кеткен бұларды аяу керек анау отырған ақын жазушы философ бәрін бәрін асаң олардың отбасында бақытсыздық бар ол бақытсыздық ана дүние тұрған кезде байқалмайды да дүниемен қарады да ана машинесі бар сырттан көрініп тұр анау бар керемет бәрі бар коттеждері бар, бар, бар қарасаң көшеде нелыады не. бірақ оның бақытсыздығы оның өзінің түрлерінде көрсең жазылып тұр мен мысалы көріп танимын да аяймын оларды адам адамдық адамды, адамдықтан кетіп қалған қыздарының ана несін көрсең келді бір бай кісі екен мына балдарым көлік жөндейді анау астына бірне қызына бір керемет иномарка алып берген сонан қарады да ана балдарым қызығып тұр да мына қарашы қызына дейін андай болан бан ақшаны неғылмайды сүйіп сөйтіп мен ана қарап тұрып сырттан тыңдап тұрдым да ана қызымен екеуі орысша сөйлесіп отыр қызының сөзінде қызында ақыл жоқ енді анау деген бітті да қыз өріс жоқ онда сол мақтанып отыр да ол неге ол тек ана қызына машина алып берді талтаңдатып қойды ана қызым түрін қасаң адамдықтан кетіп қалған бұл бақытсыздық сондықтан әркім босы қандай болсын бірінші немен отды біз өмірге қандай байлық әкелдің міне ол біздің ұрпағымыз өлшену керек ол біздің немізбен бөліу керек біз ұрпағымыз дұрыс қанша сен өмірге текті ұрпақ әкеле берп ол наматтық нәсіл болып оянсын мейлі өлі риза болмайы тірі байымайды мінекей қазақта мына біз өлінің ризалығынсыз біз да бай бола алмаймыз біз өзінің риза қазақ мемлекеті болып өзі егеменді бола алмаймыз біз қалайда неуіміз керек бұрынғы өзіміздің ауылымызға қайтуымыз керек ана киіз үйімізге киіз үйіміздің жанның үйі ғой соған жанымыз кіріп сонан тазарып нұр алу керек ол сол киізіміз сол көкте әр жерде тігілу тұр біз соған кіре алмай жүрміз жанымыз оған иә жанымыз кіре алмай жүр соған сосын бұнда бір жерден қандай не болып оатыр қазір қортың сөз қорытынды сөз, сөз қазір бәрімізде бір қарама қарсылық қайшылықтар бар мысалы менен бастап ол қандай ғаныш біз өзім өзіміздің туған туыс ағайындардың ішіндегі отбасымыздағы біз өзіміз түсінгенмен оларға түсіндіре алмаймыз түсінбейді Түсіндіралмай. жоқ жүректе қарсы айтпаймын да тіпті өйткені yeah. көріп тұрасың түсб иә yeah, е yeah, көріп мен мысалы төрт жыл айттым төрт жылдан кейін әруақтар айтты болды енді айтпа деді төрт жыл айттым ағайындарға бірақ енді қазіргі менің қуанышым осы жасап жатқан құлшылығым осы жасап жатқан амалым осы жақсылықтарым тегін кетіп жатқан жоқ ағайындарым о, о, осындай өзімнің інілерім қарасам түзеле бастады яғни аруақ көтерілді ғой ау Ауыз біршілі. ауызбіршілігі бастады дүниелері де бар әйтеуір сырттан қарап тұрғанса сүйсінесің олар мені жек көріп тұрады мен бірақ олардың түзелгеніне қуанып тұрамын мінекей осындай жағдай болы жатыр содан кейінгі қарап отырсаң қазіргі енді оны халықтың арасына көшетін халықтың сіз арқылы береке иә береке кілді енді қарап қара отырсаң халықтың арасында бәрі жаман емес небір жақсылар бар қарыптан көшеде де неде келіседі да бірақ енді осы енді ол жақсылық немен пайда болады біздің алдымызға келген осы қандай қайғы қасіретке түскендердің бәрі қазіргі осы біздің аруақтардың құдай арқылы үйреткен нәрсесімен пайда болып жатыр мойын әйел адам мойынға дейін жабық болу керек дененің сасық иістің бәрін өзі денеде ұстау керек мәсі кию керек өз сасық иісті өзін жұту керек сол арқылы қарап отырсаң қырық күнен кейін сенің үі берекет пайда бола бастайды қырық күннен кейін осын бірақ соның есесіне оны ә, қоғам, қоғам қарсы қоғам қа қарсы тәжікстандашешиәш мойын ашып жүру иә иә қоғам қарсы бұл бір жағынан екінші жағынан енді осындай жолға түскендерге оларға айтатынымыз осы жағы дұрыс себебі неге қазір сенің білмейсің тағдырыңда тұрған үлкен қайшылықтар бар жеті атаңнан сенің тағдырыңда тұрған қарғыстар бар сенің тарыңда тұрған жүктер бар сен оны тазартуға сен мүмкіндігің жоқ сен қандай қазір ізгілік жасай бер айлығының жартысын сен садақаға беріп отыр сен бірақ ананы тазартып үлгере алмайсың өйткені сен ана о қаншама ағайын туған бар ғой сондықтан не істейді енді бұны енді алла тағала осы ртқан өзім қазақ бір ағайындымыз ғой анау сені жамандайды айболаттікі дұрыс емес осы неде не, сайттарда жазып жатыр не жатыр олар сөйтіп өз тілімен жүктеледі басқа бәленің тоғызы тілден келеді деген тоғыз түрлі бұзықтық бар сол тоғыз трлы бұзықтықты so қазір жын деп тұрсыз иә иә жынмен қаралықпен басты осыны қазір кімдер алып жатыр мынау отырған жазушылар анау отырған сол анау ә, әйтеуір осы жұмысы еңбек өзінің бизнесі бар олардың бәрі қарап отырсаң тегінде мықты бұрын бұрынғы әулеттен тарғандар тегінде мықты сондықтан оларға сондай бр беріп қойып атыр бірақ оларды, енді отсаң, оларда енді қарап отырсаң оларда сен сияқты анау не жоқ ізденіс оның бәрін жауып тастаған енді не енді олар ешқашанда дүзілмесі. егер де, ана өзінің өйткені отбасында мысалы біздің елбасымызда анау тұрған шапыраштан бастап қуаттар тұр ғой ана қуатты тауысқанша ол ешқашанда да осылай жүре береді қиындық келмейді ауырмайды қандай не болсын жүре береді сондықтан оған несі оған жүктелу керек қосымша сенің жүгіңді сен сонда ясн деген егер сені біреу жамандаса сен көңілді бол деген қуан деген сондықтан кім осы дін жолынан осындай осы, осы, өзін оран тазара бастады сені жамандап осы көбірек неған сайын қуаныңдар өйткені сенің тағдырыңдағы тұрған жамандықтарды сен көтере олар өзіне аударып алады да енді кезек бір екі жылда оларға келеді тап сенің басыңа түскен жағдай оның да басына түседі яғни ол адамда тазара бастады иә ол кезде енді сен биікке жетесің енді сенен келіп сұрайды кеше сені жамандаса ертең сен мен өз басым сонын өтіп жатырмын да кеше мені иттерін не неқылатындар енді қазір көбісі мені бұғып қашады кейбіреулер амал жоқ келіп ақыл сұрайды я болмаса өтірік ат шамылып маған шығып ақыл сұрайды мен танып отырмын оны кім екенін бірақ бұрын ол қандай еді бұрын ата жолы деген әруан құрсын дегендер енді кәдімгі осылай мына бұл біз жүкті бірінен бірі аударуымыз керек енді осылардың бәрі бітті ма олар сөйтіп қоғам қалыптаса бастады ма енді с олардың жүгін кім қайтаді олардың жүгін кезінде айтты ғой сенің әруағың шерік әруағың серік деді қазір өзі иман болды тым тырыс екі ең жүзділікпен енді әруақ туралы ой әруақ бар деп жұртқа ай бірақ анау тағдырында тұр ғой еноны соларға жүктеледі тілмен өзі жасап алды ғой сол көлеңкемен келеді да соларға жүктеледі біз өйстіп өсті өйстіп ауысып ауысып сөйтіп кете береді бұл мына құдайдың көрдің ба бұл хикметі бұны әлі ешкім түсініп жатқан жоқ сондықтан яссауи айтқан кім сені жамандаса көңілді бол деген міне осындай енді ағайындар кім енді, осы иман имандылық пен сенімділікті тағы ажырта білейік ә. сенім деген сенің білімің қандай білім алсаң сенің дінің сол сенімің сол сен енді мынау қазір латын мынау ағылшын тіліне ба сенімің дінің ағылшынмен байланысты болады сен орыстың тілімен сөйлеп не қылдың ба сенің сенімің дінің орыстың әдет ғұрпымен салтымен байланысты болады сен одан қашып алмайсың сол сияқты ең сен қазақ тіліне алсаң сенің сенімің дінің қазақ болады ана діннің ұлттық сипаты болады сондықтан сенім деген осы мына сенің біліміңмен байланысты енді сен қанша тәпсір білімді біле бер шариғаттың бәрін жаттап ал сен онан иманың өспейді иман немен өседі иман амалмен өседі сондықтан амал, амал сенің берген садақаң ата жолын деген қазір қазақ дәстүріндегі бүкіл біздің қана қонағын құдайына сыйлайтын бәрі осы иманның амалы сондықтан енді не неқылсайық біз енді сенімнің діннің барлық түрін білеміз дінсіз адам жоқ қазір бәрінде дін бар бірақ бізде иман жоқ болғаннан кейін біз ортақ бір дінге келе алмай да иман келтіреді сенім бізді ешқандай да дінге біз бөлшектене береміз сенген сайын мысалы исламның өзінің ішінде қаншам бөлек бөлек кетті біреу ана масқапқа сенеді біреу анау вахабқа сенеді біреу салафқа сенеді осындай дін пайда болып жатыр да бәрі дін осыдан осы неге бұны иман ғана иман біздің ортақ адамгершілік амалымыз құдайшылдығымыз сондықтан иманды болайық ағайындар сол неғұрлым nee ізгі амал жасайық ол ізгі амалы ешкімге сатпайық жасырын түрде жасайық ашық түрде жасайық бірақ да біз енді осы мына екі қол тағдырымызды тазарту үшін ол құдайдың жазғаны ол енді алланың жазғаны осылай болу керек те біз өзімізшін өзіміз тағдырымыз үшін ұрпағымыз сосын мына еліміз үшін күресу ол барып саясат айту біреуді ел билікті жамандау бір бірің жамандау емес бұл деген өз қауымыды өзің тазартып жасырын түрде болса да бір ағайынға да бір қазаққа болса да өзіңнің жақсылық көлеңкеңді қоса білу міне осыған жетейік ә, кешірімді болаықйй